Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Міне пәннен жеңіл өнеркәсіп экономиканың бүгін жалғастырып екінші тақырыбын өтеміз. Екінші тақырыптың аты жеңіл өнеркәсіп экономиканың негізгі өндірістік қорлары НОК дейміз. Енді қандай жоспар? Бұл жерде бірінші үш сұрақ бар. Бірінші сұрақ жеңіл өнеркәсіп экономиканың негізгі өндірістік қорларға түсініктеме. Екінші негізгі қорлар түрлері, үшінші жеңіл өнеркәсіп экономиканың негізгі өндірістік қорларға әсер ететін факторлар. Енді негізгі капитал, негізгі қорлар деп айтсақ, бұл ұзақ кезең бойына қызмет ететін материалдық заттай құндылықтардың жиынтығы. Олар өндіріске қызмет көрсете отырып, өзінің табиғи заттай нысанын сақтайды. Өз құнының бір бөлігін жаңадан жасалған өнім мен көрсетілген қызметтерге көшіреді. Содан кейін негізгі қорларда кеңейтілген қайта өндірістік процесіне қатысу сипатына байланысты олар өндірістік және өндірістік емес негізгі қорлар болып бөлінеді. Негізгі қорлар бұл еңбек құралдарына заттай айналған өндірістік қорлардың бөлігі. Ұзақ кезең бойы өзінің натуралды формасын сақтайды. Өнімге өз құнын бөліктеп ауыстырады және тек бірнеше өндірістік циклдарды жүргізгеннен кейін өтеледі. Негізгі қорлар өзінің әлеуметтік мәніне қарай меншік объектісі болып табылады және тұтынушылық құн, пайдалы заттар, сонымен қатар еңбекте тұрып қалған құн секілді натуралды түрде көрінеді. Жеңіл өнеркәсіп экономиканың кәсіпорынның негізгі қорларына келесілер жатады. Жылжымайтын мүлік, көлік құралдары, құрал жабдықтар, өндірістік және шаруашылық инвентар, арнайы инструменттер және басқа да құрал жабдықтар. Негізгі қорлар өндіріс процесіне қатысу сипатына байланысты төмендегілерге бөлінеді. Бірінші, өндірістік. Бұл өндіріс процесіне тікелей қатысатын немесе оған жағдай жасайтын негізгі қорлар. Екінші, өндірістік емес. Өндірістік емеске бұл тұтынуға белгіленген негізгі қорлар. Олар өндіріс процесіне қатыспайды. Кәсіпорын жұмысшыларының мәдени тұрмыстық қажеттіліктерін қанағаттандыру үшін арналған. Тоқтату керек еді. Кетті. Негізгі қорлар жасайтын функциясына және мақсаты белгіленуіне байланысты келесі түрлерге бөлінеді. Бірінші жер, екінші ғимараттар, үшінші құрылыстар, төртінші таратқыш құрылғылар. Электро дегендей. Енді амортизация термині тікелей мағынада негізгі қорлардың тозуды толтыру, қалыптасу мүмкіндіктерін білдіреді.
Амортизация бұл негізі қорлардың тозуы салдарынан оның құндылығының бірте-бірте төмендеу, сондай-ақ негізгі қорларды жаңарту үшін қаражатты қорландыру мақсатымен осы қорлар құнын өндірілген өнімге бірте-бірте көшуі. Негізгі қорлардың ауыстырылған өнім құрамындағы құны өндіріс сферасынан кетіп айналу сферасына түседі. Шаруашылық практика амортизацияны есептеу үшін амортизациялық аударымдар қолданылады, яғни аударылған құның ақшалай көрінісі. Негізгі өндірістік қорлардың құрылымына әсер ететін негізгі факторлар болып төмендегілер табылады. Бұл шығарылатын өнім сипаты, шығарылатын өнім көлемі, механизация және автоматизация деңгейі, мамандыру және кооперирование деңгейі, кәсіпорындық, климаттық және географиялық орналасу жағдайлары. Негізгі өндірістік қорлардың құрылымын жақсаруға төмендегілер мүмкіндік береді. Бұл құрал жабдықтарды жаңарту және модернизациялау, және ғимараттарды және үйлерді жақсы қолдану, және станок және машиналардың прогрессивті түрлерінің үлесін көтеру нәтижесінде құрал жабдықтардың құрылымын жетілдіру. Сонан кейін құрылыс жобаларын дұрыс жасау, сонан кейін ақпараттандыру және цифрландыру. Қор қайтарымы негізгі өндірістік қорларға жұмсалған әрбір теңгені пайдаланудан жалпы қайтарымды көрсетеді. Бұл көрсеткішті есептегенде негізгі қорларды пайдаланудың және өндіріс нәтижелерінің кезеңдік салыстырғандығына назар аудару қажет. Барлық резервтер олардың құрылу көздеріне байланысты екі топқа жіктеледі. Бұл бірінші топ ғылыми техникалық, екінші бұл шаруашылық ұйымдастырушылық қызметін және ресурстарды тиімді пайдалануды жақсартудың мүмкіндіктерімен байланысты резервтер. Енді қорытында келсек, негізгі қорлар тиімді пайдалануды көтерудің, жоспарлаудың негізгі формасы болып, техникалық дамуының өндірісті ұйымдастырудың және кәсіпорынның техникалық қайта құралдаруының жоспары табылады. Техникалық даму және өндірісті ұйымдастыру жоспарында негізгі өндірістік қорларды пайдалануды көтеру шаралары келесі тауарларға топталған. Бірінші, прогрессивті технологияларды енгізу, өндірісті механизациялау және автоматтандыру. Екінші, құрал жабдықтардың қозғалысын модернизациялау және көнергенің ауыстыру. Үшінші, өндірісті басқаруды, жоспарлауды және ұйымдастыруды жетілдіру. Сонан кейін төртінші, ғылыми зерттеулік және тәжірибелік конструкциялық жұмыстар. Бесінші, ғылыми еңбекті ұйымдастыру енгізу. Және тағы қорытынды ретінде айтып кету керек, мынау бізде құрал жабдықтар болсын, кәдімгі өнеркәсіп экономикада, мынау жеңіл өнеркәсіп экономикада, көбінесе бұл өнеркәсіп экономикаға жатқасын, бұл жерде көбінесе мәшіндер, көбінесе осындай мынау темірден жасалған, осындай үш өзінің бөлшектері бар, сондай техника ретінде саналатын құрал жабдықтар, негізгі құралдар. Енді технология көшіп атыр. Біздің қазіргі заман сәйкес айтып отырмыз, мына өзекті мәселеде техника технология ауысып атыр. Технология деген ол тек қана мәшіндер емес, оның ішінде жасанды интеллект кіріп, компьютерлер, сонан кейін ақпараттың қандай өзінің күшін қолдану, сондайлар қазір енгізіп жаңа жеңіл
өнеркәсіп экономиканы жаңартып, сондай басқа жаңа өсіп келе жатқан деңгейде көтереді. Енді қандай әдебиеттер мен қолдануға болады? Міне ақпараттық Қазақстан 2020, цифрлық Қазақстан 2025, мемлекеттік бағдарламалар, сонан кейін айтып отырмын, Авдошкиннің жаңа экономика деген несі айтып отырмыз, кітабы, сонан кейін Аничкина деген жеңіл өнеркәсіптің шағын ұйымдарының қалыптасуы, сонан кейін Головат жеңіл өнеркәсіп экономикасы, сонан кейін мынау менікі бар ақпараттық экономика әдіснамасы, ғылыми монография, Мәскеуде шыққан Ломоносов атындағы мемлекет университетінде, сонан кейін Байгесиев ұлттық экономика мемлекеттік реттеу, сонан кейін әртүрлі электрондық ресурстар. Ал осымен біттік, аман сау болыңыздар. Мынаны